Бұйық Британияға дүния топлылығы да қол тұта. НАТО ве Европа бірлігінің мемлекетлері терактіні тәкбих етті. Бүгеде жүрегі Манчестерде. Фикерлеріміз құрбанларының ақында деп жазды Европа шурасының президенті Дональд Туск. Европа комиссиясының басшы Жан-Клод Юнкер ве Европа парламентінің президенті Антония Таяни де оны қосылалар. НАТО терроризм іле күрешінде Бұйық Британияға қол тұта. Жазды Твиттерде НАТО бас кетібі Йенс Столтенберг. Германия президенті Франк-Вальтер Штайнмайер айтқаны кебі, Манчестерден келген дешітлі хабарлер оны шашыртыве. Зидиетінің ән яқын вақытта тақиқ етілежегіне үмітіні білдірді. Оның Фрэнк Зенадышы Эммануэль Макрон терактіні Европаға ұджым оларақ адлады ве терроризм еле күрешке девам етілежегіні қайдетті.